Заман өтіп бара жатыр желдетіп, өзге халық өсіп жатыр ер жетіп. Текке отырған көздің жасын көлдетіп, қашан кетер біздің елден балалық. Сәбит Дөнентаев. Армысыздар құрметті көрермен, Жетісу арнасында парасат әдеби хабары. Бүгін біз қазақты оятуға күш салған демократ ақын, жазушы, сатирик, мысалдардың шебері Сәбит Дөнентаевтың ой тұңғиығынан үлеміз. Сәбит поэзиясының басты өзегі ұлтты ояту. Ол ғасырлар тоғысында отаршылдық пен отаншылдық арасындағы шиеленісті парасат пайымына салды. Ақын бойындағы сауатсыздық пен күрес идеясын оятқан Хәкім Абай. Сәбиттің ақын ретінде қалыптасуына кемеңгер Абайдың шығармалары әсер етті. Оны өлеңдерінен аңғаруға болады. Қамалған қараңғыда қалың қазақ, қайратсыз, қамсыз құрып қалдың қазақ. Қарулап қуатсызды қуаттандыр, құрдан құр, қампайтқанша қарын қазақ дейді ақын. Бұл өлең Абайдың қалың елім қазағым, қайран жұртым өлеңімен сарындас. Қазақ біздің түпке жеткен надандық. Надандықтың шеңгеліне қамалдық. Сол еркенің арқасында болып тұр, болса бізде не секілді жамандық. Сайлау деген бір жақсырыс табылып, бірлік деген бәлекеттен тараздық. Ұйым болып шынын тұлсақ қылымға, не орын бар қазақ бүйті базарлық. Лажын тап, надандықтан безудің. Бәрекелді, әне сонда адамдық. Надандыққа су беретін бұлақтар, жалқаулық пен кәдігінгі сараңдық. Көзі бітіп, бұлақтардың осындай, бізден күні болар мекен қаларлық. Аз жаман деп, ұрсып жүрме замандас, барым осы қолдан келген шамандық. Ақырында жатсақ тұрсақ тілек сол қазақтыққа берсін Алла амандық. Мұхтар Әуезов, Сәбит революциядан бұрын әдебиет майданына шыққан бұқарашыл ақынның бірі дейді. Ол өткір шығармалар арқылы екі ғасырдың өл арасында парақорлықта, озбырлықта әшкерелейді. Ел ішінде алауыздық, ынтымақтың жоқтығы Сәбит өлеңдерінде сынға алынады. Заман кімдікі? Бұл заман байқағанға күштінікі. Азулы, тырнақты мен тістінікі. Дүниенің патшалығы батырлығы тыпырлап, тыныш жатпаған істінікі. Жуас қой ен жайылған қасқырдікі, құл еркі, қожайыны тақсырдікі. Құр қалмақ әр орнында қырсық шалмақ, тартыншақ, жалқау қара басқырдікі. Даулы мал ебін тапқан шешендікі, пыш-пышқа бағашылған көсемдікі. Еті мол, қымызы мол қалтасы, тоқ, мінекей, мен ақ кісі десеңдікі. Жаным хақ, қара басым патшанікі, абырой, кісілігім ақшанікі, билігім, жиған малым сөйлер сөзім, ашулы, жұдырығы зор саспанікі. Жансыздық іссіз қарап тұрғандікі, құр тілек, құдай әбден ұрғандікі. Күш қуат жанталасып жинамасаң, мал басың, борын үміт қылғандікі. Сәбиттің әр өлеңінде халқына деген жанашырлық, аяушылық сезімі есіп тұрады. Бай болуға кәсіп, күшті болуға бірлік керек. Бұл ақынның өмірден түйгені. Қиялым, үміт, менің жайым, сыратты өлеңдерінде ақын өзінің білімге деген құштарлығын аңғартады. Жанымды жапырақтай қоям қайда, шығар күн болмаған соң, атарлықтан деп жырлаған ақын тар заман, кедейлік, қазақтың надандығы талабына тұсау болғанын айтады. Жүрексізді айт. Сәбит Дөнентаев реалист. Қай шығармасын алсаңыз да шынайы. Ақын заман азарын ашық айтады, ашша айтады. Ең бастысы ақиқаттан алыстамайды. Дөнентаев қазақ поэзиясында шағын өлең арқылы тұтас сюжетті бере алумен ерекше. Оның әр өлеңінен патша үкіметінің отаршылдық езгісіне наразылығы байқалады. Қамыт киген қазақтың момындығын заман өтіп бара жатыр желдетіп, өзге халық өсіп жатыр ер жетіп, текке отырған көздің жасын көлдетіп, қашан кетер біздің елден балалық деген жолдармен сынға алады. Балалық алда үшін көз жұмғанды өлді деп, уансын деп, ұсынғанды берді деп, көңілін жыртпай шолғығанды сенді деп, нені көрсе соған ерген балалық. Ыстық ұрттап, аузы күйген салқын деп,
егіне шылға орап шәрпім деп, жылтыраса санын соғып алтын деп, сыртқы көзбен баға берген балалық. Шығын демей қирағанды, күйгенді, тек отыр деп, дұшпан көріп дегенді, құбыжық деп бөркін теріс кигенді, жылағанын жұрттан көрген балалық. Ел қыдыртам, мінгіземін тайға деп, қаймақ пенен тойғызамын майға деп, алдағанның бірін ұқпай айла деп, қолдағысын бәрін берген балалық. Заман өтіп бара жатыр желдетіп, өзге халық өсіп жатыр ер жетіп, тек көтірған көздің жасын көлдетіп, қашан кетер біздің елден балалық. Сәбестің қуаты мысалдарында. Ахмет Байтұрсыновтан кейін қазақ әдебиетінде осы тәсілді шебер қолданған бірден бір ақын. Ол өз ортасындағы озбыр, айырбашшыларды мықтының әлсізге жасаған қорлық зорлықтарын мысалдар арқылы әшкереледі. Сондай соны туындыларының бірі Көктөбетке. Тыңдаңыздаршы. Көктөбетке. Көктөбет, неге мұнша арсылдайсың? Қабудан басқа шапшып тарсынбайсың. Үйір боп күнде керіп жүрсең дағы өшігіп, өршеленіп барқылдайсың. Кісінің зияны жоқ не себептен сау жерін таламаған қалдырмайсың. Қолымда тағам көрсең сүйек саяқ жалмаңдап дәметуге арғылмайсың. Әудемен өміріңде дегендей ақ төңкеріп екі көзін жай тұрмайсың. Құйрықты бұлғақтатып түсін жылып, жазылып қабақтарың жарқылдайсың. Шырайың бұрынғыдан түзелген соң мен байқыс қолдағысын бермей қайтсын. Демес деп бұдан былай сыйлап тұрмын, деп емес, ертең көзін бажырайтсын. Айналып екінші рет жолыққанда, тағы да бұзылып өң солқылдайсың. Бұ жолы беретіні жоқ пекен деп, әр бере төңіректеп жалпылдайсың. Күдірді әбден үзіп алғаннан соң, қызарып, екі көзін балтырлайсың. Тұрмыстық, татулық, бірлік. Қазақ үшін қашанда қастерлі ұғымдар. Шерлі халқымыз тәуелсіздікке қол жеткізгенше басынан талай тар жол тайғақ кешулерді өткерді. Сондай кезеңнің бірі ұлт азаттық көтерілістің бастауы болған июн жарлығы. 19 бен 45 жас аралығындағы еркек кіндіктілер қара жұмысқа жіберілді. Бай бағландар балаларын майданнан пара беріп алып қалды, ал олардың орнына жасы толмаған кедейлер кетті. Солардың қатарында Сәбит ақын да болған. Жарым жанағасы Уәли екеу бірдей майданға аттанды. Екі баласын соғысқа жіберген әке ауыр қайғыдан төсек тартып қалады. Дөнентай молда баласына хат жазып, өзінің өлім аузында жатқанын хабар береді. Міне сонда Сәбит әкесіне «Қайран атам» атты хат өлеңін жазған екен. «Қайран атам, қайран атам, дидарыңды көре алмай, сүйіп басын қолдан сусын бере алмай, еңбегінің мыңнан бірін өтемей, арманда боп отыр балаң өле алмай. Еркелетіп тәрбиелеп өсірген, бір мен үшін жанған отқа шешінген, естігенде іштен ойлап халіңді диуана боп айырылып есімнен. Ғылым біл деп ойдан қырға сүйреген, қырағым, қарағым деп бейнет көрген күйреген, арын сатып жанын қинап мал тауып, сен көгер деп бүтін көйлек кимеген. Сіз жатқанда сол секілді күйменен батпай асым жүрегімді түйнеген. Арман қалды, өміріме жетерлік, бір көре алмай өтіп кетсем дүниеден. Таласты алалықпен тастамасаң, бір күні туған жерге айтарсың қош. Бірлікпен илеу салған құмырсқа да қазағым, ісің оңбас, бірікпей қос деп ұрандайды қаламгер Бірлік атты өлеңінде. Трайбализм, жүкке бөліну тақырыбын Сәбит Дөнентаев та айналып өтпеді. Бір ғасыр бұрын жарық көрген туындылар бүгінде үлкен мағынаға мәнге ие. Сондай тақырыптардың бірі ұят. Ұры мен баласы. Көз салмас ұры неге қарын ашқан соң, аяғын арамдыққа бір басқан соң. Жанында бір кішкене баласы бар, жөнелді бақша жаққа кеш батқан соң. Ұрлықтың жақсы емесін білер бала, әйтсе де әке айтқан соң барма шара. Алмаққа алма салу ойлары бар, қолына келе жатыр қапшығала. Бақшаға бір мезгілде жетті келіп, орайтты баласына тұра қала. Балам,
сен осы арада тұр қозғалмай, жасырын ешбір жаққа қадам салмай, қалмайық қапылыста көзге түсіп, қарап тұр төңірекке көзіңді алмай. Айтқандай тұрды бала қозғалмастан, бақшаға таман ұры қадам басқан, алмадан бара сала үзіп жатыр асығып алдартына қарамастан. Сол кезде әкесіне бала келіп, айтады ақырындау дыбыспен. Не болды, ендісіміз біздің әке. Тұр қазір мұнарада біреу көріп. Қалтылдап өне бойы дір-дір етіп, жалма-жан алмағаштан түсе қалып, баладан сұрап жатыр келіп жетіп. Апырау, оғым, балам, қашан көрдің? Қай жермен жүріп қайда қалай келді? Жас бала сол уақытта әкесіне, ол бізді көріп тұрған құдай деді. Білмеді не айтарын жазған ұра, ұялып, текке қарап тұрды құры. Ұрыдан ұрлық кетті мұнан кейін. Ерген қар секілді жазғы тұры. Бұл емес жаңа шыққан бір жат хабар. Мұндай іс әркімде бар, әрқайда бар. Жүз жерден бала түгіл үлкен айтсын. Хақ сөзге таупық етер жан қайда бар? Иә, шынымен де біздер құдайдан емес, ерс әрекетімізді түсіріп алатын камерадан қорқамыз. Қылмысымыз адам алдында әшкереленуден үрейленеміз, бірақ Алладан емес. Бір ақмақ қожа дейтін бопты бұрын, қараңыз қожаның ақмақтығын. Жерғазды айналада бір күн қожа аямай барлық күшін көрмей шығын. Бір адам кез келді де айтты бұған, қазасың жерді неге жарық тығым, қазамын соның үшін деді қожа, жоқ боп тұр мұнда көмген бір алтыным. Бұл жерге көмген едім алтын бұрын, таба алмай сол алтынды дал боп тұрмын. Қоймаппен адам айтты ешбір белгі, болмаса ұмыттың ба белгің түрін. Адамға қожа сонда ал не деді. Қойбем жоғалмастай мұнда белгі, мезгілде алтын көмгем, дәл түбемде ақ бұлт көлеңкелеп тұрып еді. Бұлтты аспандағы кім алады? Бір белгі бұдан артық болар менде. Жарайды, олай болса жоғалмас деп, адам күлді дағы жүре берді. Зор ғибрат мұнда мағына болмаса да, әшейін бір күлкішін жазғым келді. Алайда біздің жұртты араласаң, табарсың қожасында талай ерді. Мұндағы өлеңнің идеясы ақылсыз бас, екі аяқтың сор дегенге саяды. Ашық ауыздық пен аңқаулық адамды адал жолынан тайдырады. Өйткен ондайлар сұм адамның тырнағына тез ілігеді. Мұндай ақылды қожалар біздің арамызда да толып жүр емес пе? Желілік маркетинг, пирамидалардың торына түсіп, бүгінде сан соғып қалғандар қаншама. Бір ғасыр бұрын айтылған ақыл, бірақ әлі де маңызды. Халықшыл ақындардың ішінде Сәбит алдыңғы қатарда. Оның өлеңдері қысқа, дәмді, аз сөзге көп мағына сыйғызғыш. Сөзді ойына құл қылған, тілі тәтті, дәл келеді. Сәбит өлеңінде көңілге шақ еткізе түсіретін тапқыштық, салыстырғыш, сыншылдық, аса терең болмаса да төрт тағандап түсетін нағыздық бар. Өлеңдері сұлулығы, ұғымдылығы, тілге жеңілділігі, тәттілігімен қандай надан адамның болсын көңіліне қона кетеді. Екеу, 1918 жыл. Сәбит шебер жазушы. Прозалық шығармаларының тақырыптары кең әрі алуан. Қаламгердің 60-тан аса очерк фелетондары бар. Басылымдарға жарияланған мақалаларының өзі бір төбе. Өз заманының маңызды мәселелерін қозғаған қаламгер әйел теңдігі тақырыбынан айналып өтпеді. Ал прозалық шығармаларының ішінде елеулісі Көркемтай атты әңгімесі. Аталмыш туынды Әуезовтің жетім, қорғансыздың күні шығармаларымен ұқсас, сарындас. Бәрінде де жетім бала дүние қоңыз туыстарының тепкісін көріп, ақыр аяғында өледі. Сәбит қазақтың ескі салттарымен күресті, жиренді. Кім біледі, егер қазақта әмеңгерлік салты болмағанда, Көркемтай шешесімен бақытты ғұмыр кешер ме еді. Ол олай деп, бұл қалай деп, алы сіне шек қылма. Екпей бидай, бер деп құдай, тентек тікті көп қылма. Айтқандықсаң, жолға шықсаң, өзің үшін қайрылма. Өлсең бір көл, тар болмас көр, ұжданыңнан айрылма.
Бұл қаламгердің жүрекке айтқан зары. Қамшының сабындай қысқа ғұмырда арыңды биек ұстау міндет. Құрметті көрермен, бүгінге осы, жүздескенше аман болыңыздар.